Достар, ассалаумағалейкум! Біліп жүремін, жазыламыз, лайк басамыз. Иә, достар, «Қарға» деген сериал маған қатты ұнады. Иә, мен білдім, Сәлем Сошылдың сериалдары күшті, мықты, иә, өте жақсы, ұнады. Иә. Интернаттан шығып, бастықтан кек алғысы келеді, себебі ол бастық бағанағыдай өзінің интернатта, иә, жетімдер үйіне бірге жақсы көретін қызын осы Бахрейн бойынша тауарды 20 штук өтетін болды. Tamam. Иә, Иә, осы директор жартысын өлтіріп тастаған болатын. В общем, күшті сериал, қарауға болады, өте мықты. Сіздер қарауға кеңес беремін. Иә, мына кісі күшті актер негізі, аз қатысады екен, е, көп қатысқанын қалап едім. Иә, план ұйымдастырады, иә, в общем, шыққысы келеді. Иә, в общем, жақсы сериал, иә. Мен жоқ деді ғой, не істеп тұрғансыңдар? Сол жаңа директор келіп, бәрін өзгертті ғой. Сіздерге ұнады ма мына сериал? Қарап шығыңыздар. Ой, комментарий жазып кетіңіздер. Ал мен сіздерге, қарамасаңыздар, бұл күшті сериал негізінде, иә, тек жай шығарады сериал дейді, өте жай. Так, мысалы, мынаны қараңыздар. Бір, ё-моё, бірінші өте жай екен, әлі келатырмыз. Шындыққа ұқсайтын Так, нәрсе. Мысалы, Бірақ ешқандай дәлел жоқ. Так, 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 так. В общем, күшті сериал, иә. Короче, Макс, менде срочно шаруа бар. Ертең Алтыншы серияны күтіп давай отырмын. ертең келіп жалғастырайық та бәрін. Давай. Мынаны че тұрып бұл жерден көрген сияқтымын. Тек қазақ вообще қарап алу керек. Еще Қазақ Телеком шығарса, бітті, өшіріп тастайды мына сразу. Резко қарап отырған жоқсың. Алдында комитет шықты, мында Мына келіп сатып ал дейді, алты не 10-серия екен. Диананы алып кеткен. Мә, еще ол Қазақ Телеком приложение скачать ет дейді. Иә, барлық сериалды қарап тастау үшін ғой. Біліп жүремін, жазылып, лайк басуды сұраймын.